Мынаның ішінен қайдан табамыз біз? Мына балалардың жатын жоқ, е? Жоқ, барып келдім. Жігер, Әмір. Мама. Е, олар бізден тығылып қалды ма екен, ей? Мына жерде біз отырдық. Сәлем, достар! Қалайсыңдар, достар? Біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Біздің каналымызға тіркеліп алыңыздар алдын ала. Біз ботаникалық саябаққа келдік. Мұнда Жігер мен Әмір бар. Папамыз, Мансұр, бәрі бар. Достар, қош келдіңіздер біздің каналға. Біз мұнда ботаникалық саябаққа ойнап, демалуға келдік. Мынаның іші прямо күшті көзбен ше, достар. Қазір біз мұнда отырайын деп жатырмыз. Папамыз көрпеше төсеп жатыр. Үйден алып келдік осындай төсеніш, иә? Мұнда Мансұр бар. Шешеміз аяқты. Мәссаған, не алып келдіңдер сендер, ұлдар? Иә, біз осылай кешкі ауада демалып отырайын деп жатырмыз. Сушняк, шемішке, сосын чипсыларымызды, самсаларымызды алып алдық өзімізбен бірге. Уху, күшті отырыс болсын бізге, достар. Күшті болып түн батып жатыр. Ал, иә, шемішке керек. Мансұр қуанып отыр. Қазір отырамын. Иә. Кішкене жел бар екен, иә? Достар, мынау біздің Әмір деген баламыз. Мынау біздің Жігер деген баламыз. Биыл бірінші классқа барған. Мына біздің папамыз. Қазір өзін көрсетемін, достар. Да-да-да-да-да. Бұл біздің мамамыз. Мына біздің үйдің ең кішкентай папасы. Бұл біздің кішкентай Мансұр. Мансұр, қарай. Жоғалып кетпейсің. Достар, масқара, Мансұр жоғалып кетпесін. Байқаңдар. Достар, короче, түн болып кетті уже. Кәдімгідей түн болып тұрған. Біз де отырмыз кемішке шағып. Шок. Адамдар жоқ. Адамдар бар әлі. Күшті болып жатыр ма сендерге? Достар, достар, мен аяққа барайын. Өзімді ал. Демалып отырмыз бәрімір. Достар, мен аяққа да барып көрейін. Неше сағатқа қап-қараңғы, бармай ақ қой, адасып кетесің. Мен көрейінші ма? Нешесің? 24 сағат паркте болады ма? 24 сағат бар. Барғым келмей. Ей, ана жерде адам бар жерде жүріңдер, иә, ана ағаштардың арасына қарай бармаңдар, құрсын, адасып кетерсіңдер. Саған тұр, иә? Ама қай? Ана ағаштардың арасына кірмеңдер, мына адамдар жақта жүріңдер, иә? Иә, ма, Мансұр? Мама, мен былай тығылып. Достар, біз мындай тығылып. Не бұл? Мама, ол заң тамағы. Міне. Аста лақтырыңдар құрсын. Ол заң тамағы, иә, заң. А, сондай ма? Иә, заң. Папа, ол не? Білмеймін. Сізге ол заң тамағы. Қайдағы? Ей, Мансұр қайда? Мансұр кетіп бара жатыр. Мансұр, қайда баратсың? Мақта емес па анау? Бергеш, көрейік. Мақта ғой деймін. Мақта емес. Әмір бірдеңе тауып алыпты. Мазик, жаным. Ана драконның жұмыртқасы емес па? Дракон, бүгін қой, дракон өзі. Кәдімгідей түн болып кетті ғой, иә. Мансұр мына жаққа келіпті ғой. Мансұр міне мамасының шапкасын, өзінің кепкасын, бәрін киіп алған қос. Жігер! Әмір! Жігер мен Әмірдің достары, Жігер мен Әмір ана жаққа ойнап кетті. Түн болып кетті уже. Қой, тұрайық біз де. Салқын болып кетті. Уху-ху. Қайтайық, иә, Сет? Ұлдар қайда? Білмеймін. Қайда? Ей, Мансұр. Мансұр? Мансұр мұнда екен. Жігер, Әмір қайда? Жігер! Әмір! Жаңа осы жерде ойнап тұрды ғой. Мә, достар, біз шемішке шағып отқанда олар қалды ма? Біз де жынды ұқсап шемішке шағып тұрмай отырып алдық қой. Кетіп қалды олар. Жігер! Әмір! Артында жоқ. Достар, по-моему, мен қорқайын дедім, ол ұлдар қайда кетіп қалды? Мынаның артында да жоқ. Жоқ, мама, достар. Ё-моё, достар, мынаның бәрі. Не ғана? Мына жерде де жоқ, достар. Ана жерде коляскамыз тұр. Ұлдар жоқ. Ана жерде ұлдар балалар ойнап жатыр екен, сол жерге барып келейін. Может, кетіп қалған шығар. Жігер, Әмір. Ол жақта да жоқ қой. Жігер, Әмір. Достар, ё, мен қорқып жатырмын, достар, что-то ұлдар жоқ. Әсет ана су жағасына кетіп қалыпты іздеп. Әсет бар ма? Әсет бар ма? Бар ма ана жақта? Бар ма, Жігер, Әмір? Мансұр, ағалар қайда? Ағаларың қайда, Мансұр? Масқара, достар, мынаның ішінен қайдан табамыз біз? Ана балалардың жанында жоқ, е? Жоқ, барып келдім. Жігер, Әмір. Мама. Е, олар бізден тығылып қалды ма екен, ей? Мына жерде біз отырдық жаңа. Шемішке шақтық. Достар. Мына жерлерді қарайшы, мына жерде ағаштардың артында, может, бізде тығылып жатқан шығар, иә? Жоқ қой, ё-моё. Әсет, қайдан табамыз? Масқара болды ғой, түннің бір уағында бізде келмейтін кезде келіп паркке. Екі баланы жоғалтып алдық қой. А, жолдарды қарап келейін, жолға шығып кеткен шығар. Жаңа мынандай велик тебекші деп жатыр еді. Жоқ, достар, мен даже қайдан қарарымды білмей жатырмын. Жігер, Әмір. Масқара, Әсет, қайдан табамыз? Тапсай, түкке тұрмай іздесейші. Қайда машина? Машинаң қайда? Жігер мен Әмір қайда? Ана жерде біреу көріне ма, достар? Мына ағаштың артында біреу бар ма? Әмір мұнда. Е, не істепсің сен? А? Тығылып қалдың ба? Е, сен қуасың ба? Біз қорқып жатырмық қой, Әмір. Жігер, ана ағаштың артында ма? Қайда? Осының артында ма? Қайда? Мә, Жігердің чипсін тауып алдым, достар. Мынаны бітіріп тастаған ғой. Өзі қашып кетті бізден, достар. Жігерді сендерге тауып қазір көрсететін боламын. Жігерді де таптық, достар. Мама, бұлар бізден тығылмашақ ойнағысы келген ғой сонда. Ё-моё. Мама. Е, сендер бізді қорқыттыңдар ғой. Мен ана сендер суға түсіп кетті ма деп қорқып кеттім ғой. Иә, екеуі ана ағаштардың артына жасырынып қапты ғой. Мен еще оны 10 рет қарадым, ол жерде жоқсыңдар, мәссаған. Мансұр да айтпайды ғой. Тоңбадыңдар ма? Тоңдың ба? Мә, тоңбайтын олар, мен қатып қалдым. Кие ғой. Достар, осылай біздің жексенбілік демалысымыз аяқталды. Енді үйге барамыз, достар. Сіздерден үлкен өтініш, біздің видеомыз сіздерге шықса, біздің каналымызға тіркеліп, лайк, комментарийді жазып кетіңіздер, бізді қолдаңыздар. Иә, Жігер самокат теуіп кетіп бара жатыр. Біз коляскамен машинаға дейін жүріп барамыз. Әмір, бері жүр, балам. А, жүгіре ма? Өздері біледі. Жасыл да жүгіреді екен. Анау фиолетовый сияқты трассада велик екен. Мында ыстық самса үйден алып шыққан. Дәмді. Андай песочный бар ғой, сондай қылып істеген, өзім пісіргем.